Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшты оқиғаларына көз жүгіртсек. Биыл күрделі ауа райына қарамастан егін жинау науқаны табысты аяқталды. Диқандар 1 миллион тоннадан астам бидайды қамбаға құйса, бау-бақша өнімдері де жылдағыдан мол жиналған. Тәртіп бұзған шенеуніктерге облыстық әдеп кеңесінде тиісті жаза тағайындалды. Жылу маусымында тұрғын үйлердегі қайғылы оқиғалардың алдын алу мақсатында қаламыздың төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері өрт қауіпсіздігі бойынша арнайы рейдтік тексеріс өткізді. Биыл күрделі ауа райына қарамастан егін жинау науқаны табысты аяқталды. Диқандар 1 миллион тоннадан астам бидайды қамбаға құйса, бау-бақша өнімдері де жылдағыдан мол жиналған. Облыс әкімінің тапсырмасымен тұрақтандыру қоры құрылып, фермерлер өз өнімдерін аталмыш қорға өткізбек. Қала тұрғындарына арналған дәстүрлі күзгі жәрмеңке де жалғасуда. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиында азық-түлік және ет өнімдерін арттыру шаралары қарастырылды. Бүгінде бордақылау алаңдарына 5000-ға жуық мал бас жеткізіліп, экспортқа 500 тоннаға жуық ет саудаға шығарылған. Оған қоса ет өнімдерін арттыру да жолға қойылып жатыр. Ұлытау ауданынан бордақыланған малды саудалауға шымкенттік кәсіпкерлермен келіссөздер жүргізілуде, дейді сала басшылары. Қайпата екі рет келді, малды көрді, 455 мал дайын тұр. Енді қазір тақауырада олар ала ма, алмай ма, соны ертең не бірсігін айту керек. Егер алмайтын жағдай болатын болса, онда еріксіз Бұқар жауданына 1000 километрден бергірей тасуымыз қажет. Ағымдағы жылы облыста 1 миллион тоннадан астам бидай, 360 мың тоннадан жоғары картоп, 102 мың тонна көкөніс жиналды. Облыс әкімінің тапсырмасымен өңірде тұрақтандыру қоры құрылуда. Маусым аралық уақытта азық-түлік бағасының шарықтап кетпеу үшін фермерлермен келісімшарттар жасалады. Бұл мақсатта шаруа қожалықтарынан 1800 тонна картоп, 950 тонна пияз, сәбіз, қызылша және орам жапырақ сатып алынады. Аймақ басшысы азық-түлік бағасын қадағалап, бұл мәселені бақылауда ұстауды ескертті. Сговор цен на социально значимые продовольственные товары. Тауарлардың құны өсіп жатыр. Оның ішінде азық-түлік емес тауарлар да бар. Осы бойынша мәселелер де бар. Қараңыздар, айналысыңыздар. Өткен аптада аймағымызда өндірілмейтін әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерінің құны бұрынғы деңгейде қалды. Дегенмен қарақұмық бағасы 108-ден 112 теңгеге дейін өсті. Бүгінде бағаны түсіру үшін нарықтағы қымбат азық-түліктер әлеуметтік павильондарда арзан бағамен сатылады. Жаңабек Нар, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында кәсіпкерлердің шағымдарынан соң заңсыз қазушылармен күрес күшейтілді. Соңғы 5 айдың ішінде ғана жер қойнауын ұрлаушыларға қарсы 8 қылмыстық іс қозғалған. Сондай-ақ полиция мен экология департаментіне шешімдерді қабылдау үшін 20-дан астам материал жіберілді. Бұл мәселелер инвестицияларды жұмылдыру және аймақтың инвестициялық климатын жақсарту бойынша кеңес пен кәсіпкерлік мәселелері жөніндегі комиссияның бірлескен отырысында талқыланды. Мамыр айында облыс әкімдігінде кәсіпкер мәселелері жөніндегі комиссия отырысында заңсыз тау-кен жұмыстарын алдын алу мәселесі көтерілген болатын. Осыдан кейін билік өкілдері жұмыс тобын құрды. Оның құрамына құқық қорғау мен күш органдары және жер қойнауын пайдаланушылардың өкілдері кірген. Біз жалпыға тараған пайдалы қазбаларды заңсыз түрде қазудың алдын алу үшін жол картасын құрған болатын біз. Рейттердің нәтижесі бойынша маусымнан бастап заңсыз жер қойнауын қазудың 30 дерегі тіркелді. Бұл фактілер Жезқазғаннан бастап Нұра ауданына дейін тіркелген. Ең көп деректер Бұқаржы ауданында 8 факт бойынша қылмыстық істер қозғалды. 20-дан астам материал полиция мен экология департаментіне жіберілді. Жұмыстар әрі қарай жалғасады. Ал заңды жер қойнауын пайдаланушылар бүгінде жағдайын жақсарғанын атап өтті. Кәсіпкерлердің сөзінше облыста құм қиыршық тас қоспасына сұраныс 60%-ға өскен. Бұл құрылысының қарқынды болуымен байланысты. Таких вопросов открытый. Біздің шағымдарымыз еленіп, әрекеттер жасалды. Енді қазір жағдай түбегейлі өзгерді. Ашық және арсыз түрде үлкен көлемде экскаваторлар мен жүктеуші техниканы қолдана отырып, жер қойнауын тонау деректері жоқ. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері жер қойнауын пайдаланған жағдайда 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру немесе ірі мөлшерде айыппұл төленетін атап өтті. Облыс әкімі Ерлан Қошанов бұл жұмысты жүйелі түрде әлі де жалғастыруды тапсырды. Айжарқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды облысында тағы бір шенеунік мас күйінде көлік жүргізген үшін жазаланды. Бұл мәселе кезекті әдеп кеңесіне талқыланды. Қалалық әкімдікте мемлекеттік қызметшілер тарапынан құқық бұзушылықтың алдын алу жұмыстарының нәтижелері туралы отырыс болып өтті. Бұқар Жырау ауданына қарасты Қушоқы кентінің әкімі Қайрат Құсайынов әдеп нормаларын сақтамаған үшін айыпталды. Тәртіп сақшылары айыпкер азаматтың көлікті ішімдік ішіп алып жүргізген үшін әкімшілік хаттама толтырған. Қызметтік тергеп тексеру барысында Құсайынов әдеп нормаларын бұзу фактісін мойындады. Мен өз кінәмді толықтай мойындаймын. Бұл мен үшін үлкен сабақ болды. Келесіде қайталанбайды деп уәде беремін. Және де барлық әдеп кеңесінің мүшелерінен кешірім сұраймын. Әдеп кеңесінің мүшелері бұл жол айыпкерге қатан сөгіс жариялады. Келесі тәртібі қаралған шенеунік Приозерск қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушылар көлігі, автомобиль жолдары және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің басшысы Темірхан Айдарханов. Аталмыш мекеме көгалдарды отырғызу жұмыстарына қажет төлемдерді кешіктірген көрінеді. 2017 жылдың мамыр айында құжаттарға қол қойылғанымен мердігер қаржыны кеш алған. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік, яғни мердігер уақытында төлем жасамаған үшін мемлекеттер тұрақсыздық төлемі 159 мың теңге өндірген. Ұзақ пікірталастардан кейін әдеп жөніндегі кеңестің мүшелері бір шешімге келді. Приозерск қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы Темірхан Айдархановқа қазынаға келтірілген залал үшін толық емес қызметтік сәйкестік туралы ескертілді. Егер біз 50-ші баптың 11-ші тармағы бойынша бұзушылықтарды қарастырсақ, онда толық емес қызметтік сәйкестік немесе қызметін төмендету керек. Ал ол үшін төменде бос орын болған жағдайда ғана рұқсат етіледі. Сондай-ақ жиында күн тәртібіне сәйкес тағы 8 мәселе қарастырылды. Тексеру барысында мемлекеттік қызметте 29 мыңнан астам заң бұзушылық анықталған. Кеңестің төрағасы Жандос Сәрсенов кеңес мүшелерінің отырыстарға қатысумен ғана шектелмеу керектігін айтты. Көп ұзамай олар тиісті орындарға барып, қолайлы ахуалды сақтау және кәсіби этиканың ережелерін бұзуға жол бермеу үшін тиісті шаралар қолданбақ. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Шайсултан Шайахметов атындағы тіл қазына ұлттық ғылыми практика орталығы мамандарының қатысуымен қаламызда латын әліпбиінің жаңа емле ережесін таныстыру семинары өтті. Ондағы басты мақсат латын графикасындағы маңызы бар мәселені көпшілікпен бірге талқылап, жергілікті тіл мамандарының ұсыныстарын қабылдау болып табылады. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткен семинарда жаңа әліпбиге қатысты мәселелер қаралды. Сондай-ақ білім беру саласы мамандарына жаңа емле ережелері таныстырылды. Тілтаным реформасын сәтті аяқтау үшін Шаяхметов атындағы тіл білімі мамандары арнайы Қарағандыға келіп, латын графикасындағы басты жаңалықтармен бөлісті. Жаңа әліпбиге қатысты ұсыныстар мен пікірлер де тыңдалды. Жиынға қатысушылардың барлық ұсыныстары қазақ тілінің латын графикасын құрастырушы ғалымдарға жеткізілетін болады. 42 әріппен жазсақ, енді елбасымыздың бекіткен жаңа ұлттық әліпбиінде біз қазақтың мәтіндерін 32 әріппен жазатын боламыз. Ондай болатын болса, көптеген сөздердің графикалық образдары да өзгереді. Жаңа емле ережелері туындайды. Міне осыны жұртшылыққа түсіндіру үшін. Ғылыми сараптамадан өткен емле ережесі 27 қыркүйекте арнайы ұлттық комиссия қарауына ұсынылған болатын. Қазіргі уақытта республика көлемінде аталмыш жоба мазмұнын түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Жиынға қатысқан жерлесіміз филология ғылымының доценті Мархаба Тұрсынова да жаңа емлеге қатысты өз пікірін білдірді. Емле ережесін көпшілік қауымға таныстыру, бұл жерде яғни жалпы бұрынғы өзіміздің пайдаланып отырған емле ережелеріне қосымша жаңадан енген жаңалықтар бар. Сол не ғұрлым сол жаңалықтарды, яғни бұл жердегі жалпы бірке сөздердің жазылуына байланысты, кейбір дауысты дауысыз дыбыс әріптерінің жазылуына байланысты, немесе кірме әріптердің жазылуына байланысты, шетілдік сөздердің жазылуына байланысты елеулі жаңалықтар бар. Латын әліпбиін тез меңгеруін жеңілдету үшін көпшілікке Қылқалам атты YouTube каналы ашылды. Онда латын қарпымен жазылған караокеде қазақша ән айтып, латын графикасын тез үйренуге мүмкіндік бар. Латын қарпын насихаттау шарасына мемлекеттік қызметкерлер, білім беру саласының мамандары, жоғарғы оқу орындары мен колледж студенттері қатысты. Сондай-ақ Сәтбаев пен Жезқазған қаласында осындай насихаттау жұмыстары жүргізілуде. Шолпан Амантай, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жыл сайын елімізде қараша айының 3-ші бейсенбісінде халықаралық шылымнан бас тарту күні аталып өтіледі. Шаһарымызда зиянды әдеттен арылуға көмектесетін орталық жұмыс жасайды. Нөмірі 4-ші емхана жанынан ашылған темекіге қарсы күрес мекемесі жылына 1000-ға жуық адамға қолұшын береді екен. Темекіге қарсы орталық бірнеше жыл қатарынан жұмыс жасап келеді. Мекеменің көмегіне жүгініп, зиянды әдеттен арылуға тырысып жатқандар да аз емес. Солардың бірі Абақаш Ерлан. Бұл кісі шылымның құрсауынан 36 жыл бойы шыға алмай әлек. Тіпті қазір осы темекіге тәуелді болып қалғанында мойындайды. Ерлан Мырза бұрын соңды бұл зиянды әдеттен бас тартып көрген екен. Ерлан Абақаш өскелең ұрпаққа шылым тартпаңдар деп кеңес береді. Сондай ақ қала тұрғыны өз сөзінде зиянды әдеттің арты жақсылыққа апармайтынын да атап өтті. Жастарға да осы темекінің ешқандай жақсылыққа келмейтінін айтқым келеді енді. Сол темекіні тартып жүрген жастар болса, темекіні тастаған дұрыс, өйткені келешектеріне, бала шағасына ертең өнеге болатын әке болған дұрыс қой. Бұл темекіні ешқандай жақсылыққа келмейтінін мен білемін, мен өз басымнан өтіп отыр. Сондықтан бәрі жастарға, келешек ұрпаққа осы темекінің шеккені керек емес деп ойлаймын. Еркін тыныс ал, темекісіз жеңіл өмір сүр. Бұл сөздер темекіге қарсы орталықтың ұраны десе де болады. Жылына 1000-ға жуық адамға қол ұшын созатын мекемеде бүгінгі таңда 3 маман қызмет етуде. Ақ халаттылардың айтуынша әрбір жанның зиянды әдеттен арылуға мүмкіндігі бар. Тек оларға психологиялық тұрғыдан көмек берсе болғаны. Ал 30-40 жыл бойы шылым шегетіндер арнайы дәрі-дәрмектің көмегі арқылы темекіні тастай алады дейді мамандар. Біздің орталыққа көмек сұрап келушілердің қарасы қалмыз. Енді әдеттен арыламын дегендерге біз қол ұшын созуға дайынбыз. Орта есеппен алған біз күніне 8-9 адамға көмек көрсетеміз. Орталықтың атынан бізге қолдау көрсетіп отырған ТВ-КЗ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне алғыс білдіремін. Атап өту керек, темекіге қарсы орталық ТВ-КЗ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірге жұмыс жасауда. Дәрігерлер барлық қала тұрғындарына зиянды әдеттерден арылуға және де денсаулықтарына ұқыпты қарауға кеңес береді. Айдар Дөренұлы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өрт тілсіз жау. Жылу маусымында тұрғын үйлердегі қайғылы оқиғалардың алдын алу мақсатында қаламыздың төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері өрт қауіпсіздігі бойынша арнайы рейдтік тексеріс өткізді. Шара барысында құтқарушылар жеке сектор тұрғындарының баспаналарын аралап, төтенше оқиғаларды болдырмау бағытындағы кеңестерін берді. Раиса Михайловна 1947 жылдан бері жеке тұрғын үйде тұрады. Осы уақыт бойы барлық қауіпсіздік ережелерін жауапты түрде сақтағандығын айтады. Қала тұрғыны халыққа қарапайым қауіпсіздік ережелерін түсіндіруде осындай шаралардың дұрыс екендігіне де тоқталып өтті. Барлық қауіпсіздік ережелерін сақтай отыра, үнемі газ бен пеш құралдарын тазартып отырамын. Сондай-ақ артық электр жабдықтарды, жылтқыш пештерді қолданған емеспін. Әрине, қала тұрғындары үшін осындай игі шаралардың өткізілуі маңызды. Жыл басынан облысымызда 525 өрт оқиғасы орын алған. Салдарынан 12 адамның өлімі тіркеліп, тағы 11 тұрғын зардап шеккен. Қайғылы оқиғалардың басты себептері мас күйінде темекі шегіп ұйықтап қалу, тұрмыстық газ құралдарын, пешті, электр жабдықтары мен аспаптарын пайдалану кезіндегі өрт қауіпсіздігі ережелерінің бұзылуы болып табылады, дейді төтеншеліктер. Бізде рейд әрбір демалыс күндердің барлығында өткізілуде. Себебі төтенше жағдайды жойғаннан гөрі төтенше жағдайдың әрқашан алдын алған бізге өте тиімді болып табылады. Іс-шараны өткізуде политехникалық колледждің студенттері де төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерімен бірлесіп жұмыс жасады. Бұл болашақ құтқарушылар үшін таңдаған мамандықтарының білікті маманы болуына деген тағы бір қадам. Тексеріс барысында олар қала тұрғындарына үгіт-насихат парақшалары мен өрт қауіпсіздігі тақырыбындағы жадынамаларды таратты. Өрттің алдын алу мақсатында бүгінгі күні Қарағанды қаласының төтенше жағдайлар департаментімен бірге қызметкерлерімен бірге жиналып, бүгін үлкен іс-шара жүргізіліп жатыр. Бұл сала біздің болашақ мамандығымыз болғандықтан бүгінгі күні біз үлкен тәжірибе жинап жатырмыз. Өрт қауіпсіздігінің кепілі адамның өзі, қарапайым ұқыптылық пен тұрғындардың тұрмыстық мәдениеті тосыннан болатын өрт зардаптарынан аман сақтайды. Әсем Қажыбек, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ардас ағайын, бүгінгі арнамызға келіскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.